Елімізде тұңғыш рет Астананың қалыптасу жолын баяндайтын телехикая түсіріліп жатыр. Бас қаланың кешегісі мен бүгінгісі толық қамтылған телетуындыға ресейлік режиссер Константин Эрнст жетекшілік етуде. Ол «Махаббат, үміт, Астана» деп аталады. Телехикаяның әзірге нақты қанша серия болатыны белгісіз. Мамандар кинокартина 350 миллион көрермен жинауы мүмкін деп болжап отыр. Өйткені ол отандық арналардан бөлек ресейдің бірінші арнасынан да көрсетіледі. Жалпы шаһардың 20 жылдық мерейтойы аясында 75 ауқымды шара өтет деген жоспар бар. Оның 44-ті халықаралық деңгейде ұйымдастырылады. Атаулы датаны мерекелеу үшін әрі нақты қаражат бөлінбеген, ұйымдастырушылар қанша қаржы кететінін тек қала күні өткен соң ғана жариялайтынын мәлімдеді. Шаһарда мәдени спорттық шаралардан бөлек тұрғындар рухани азық алатын кітапханалар көрмесі өтеді. Астананың 20 жылдығына орай Астана қаласында 20 дүние жүзінің әйгілі кітапханаларының көрмесі өтуде деп жоспарлаймыз. Іс-шараға шетелдік 40 қатынасушы болса, еліміздің аймақтарынан бүкіл кітапханалар, біздің оқырмандар қатынасады деп жоспарлаймыз.